2021 жылдың басы қазақстандықтар үшін қатты басталды. Жаппай тәртіпсіздіктердің артынан соң елде вирус өрши түсті. Қазір бірнеше өңір қызыл аймаққа еніп, карантиндік шектеулер қайта күшейтіліп жатыр. Павлодарда соңғы тәулікте коронавирус жұқтырғандар саны 2 есе өсті. 150 адам. Бір күн бұрын 85 адамнан анықталған болатын. Індетке шалдыққандардың дені облыс орталығы мен моноқала тұрғындары. Өңір қызыл аймаққа кіргендіктен шектеу күшейтіледі. Атырауда індет жұқтырудың тәуліктік көрсеткіші бойынша антирекорд орнады. Бір күнде 437 адам инфекция жұқтырған. Эпидахуал әсіресе орталықта ушығып тұр. 304 адам қаладан, 25-і теңіз кенішіндегі жұмыскерлер. Ковидтің өршуіне байланысты өңірде 1780 қосымша төсек орын әзірленді. Қосымша төсек орындар негізгі медициналық мекемелерде дайындалды. Қазір өңірдегі инфекциялық стационарларда 453 адам ем қабылдап жатыр. 10 науқастың жағдайы ауыр. Батыс Қазақстан облысында да жағдай күрделі. Ауру жұқтырғандар 3-4 есе өскен. Ғибадат орындары, түнгі клуб, бар, караоке, театрлар жабылады. Кинотеатр, асхана, дәмхана жұмысына да шектеулер енгізіледі. Мекеме қызметкерлеріне 70% қашықтан жұмыс істейді. Барлық қалалық аудандық мектептерде оқ бала саны 600-ге дейін мектептерде өздерінің жаңағы штаттық режимде оқитын болады. Ал 600-ден оқушыдан жоғары мектептерде қашықтан оқитын болады. Колледж студенттері және жоғары оқу орындарының студенттері аралас оқитын болады. Практикалық, жаңағы зертханалық сабақтардың барлығы да міндетті түрде штаттық режимде оқытылады. Ал Ақмола облысында коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 2 тәулікте 6 есеге көбейді. Кеше 290 адам індетке шалдыққан. Мекемелердегі қызметкерлердің 70% қашықтан жұмыс істейді. Мектептер онлайн режимге көшеді. Ашық жүйесі жоқ тамақтану орындары 8-де жабылады. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы аймақтағы тілшілердің көмегімен.